Бір кездері Болдиз есімді қарапайым жігіт өмір сүрді. Оның өмірі ерекше емес еді: жұмыс, оқу, жатақхана, күнделікті бір сарынды тіршілік. Күндер бірдей өтетін. Таң атады, кеш батады, бірақ оның ішінде бір нәрсе жетіспейтін сияқты болатын. Ол жиі ойланатын: неге менің өмірімде ерекше бір нәрсе жоқ? Бірақ өмір кейде адам ойламаған сәтте өзгеріп кетеді. Бір күні ол жатақханада жүргенде жаңа бір қызбен танысты. Оның аты Айсара еді. Айсара сырттай қарағанда сабырлы, тыныш көрінетін. Бірақ оның көзінде бір түрлі мұң бар еді. Сол мұң оны басқалардан ерекше қылып көрсететін. Алғашында олар тек амандасып жүрді. Қарапайым әңгімелер, қысқа сөздер, ешқандай ерекше байланыс жоқ еді. Бірақ уақыт өте келе олар жиі сөйлесе бастады. Айсара көп жағдайда жалғыз болатын. Ол өз ойларын ішіне сақтайтын, көп ашыла бермейтін қыз еді. Болдиз болса, оны тыңдай білетін. Оның айтқан әрбір сөзін түсінуге тырысатын. Солайша олардың арасында сенім пайда болды. Бірте-бірте бұл сенім жақындыққа айнала бастады. Кешкі уақыттардың бірінде олар ұзақ сөйлесіп отырды. Айсара өз өмірі туралы айтты, қиындықтары, жалғыздығы, ішкі күйзелісі туралы бөлісті. Оны тыңдап отырған Болдиз оның ішкі жан дүниесін алғаш рет терең түсінді. Сол сәтте олардың арасындағы байланыс өзгере бастады. Бұл жай ғана достық емес екенін екеуі де сезді. Күндер өткен сайын олар бір-біріне жақындай түсті. Кездесулер жиіледі, әңгімелер ұзара түсті. Бірақ бұл қарым-қатынас бәріне ашық болмады. Өйткені өмірде әр адамның өз шектеулері, өз жағдайлары болады. Сондықтан олар кейбір нәрселерді жасыруға мәжбүр болды. Бірақ махаббат пен сезімді жасыру әрдайым оңай емес. Бір күні Айсара қатты шаршаған күйде келді. Оның көзінен өмірдің ауыртпалығы байқалатын. Ол үнсіз отырып: «Мен шаршадым» деді. Сол сәтте Болдиз оған қарап, ішкі жан күйзелісін сезді. Олар ұзақ уақыт үнсіз отырды. Сол үнсіздік ішінде көп нәрсе айтылғандай еді. Сол күннен бастап олардың қарым-қатынасы тереңдей түсті. Бірақ бірге болу әрдайым оңай емес екенін олар әлі түсінбеген еді. Уақыт өте келе қиындықтар пайда бола бастады. Сыртқы жағдайлар, отбасылық талаптар, өмірлік шешімдер бәрі араласа бастады. Айсара бір шешім қабылдауға мәжбүр болды. Ол өз жолын таңдауы керек еді. Бір күні ол Болдизға ауыр сөз айтты. Кейбір жолдар бар, ол жолдардан қайту қиын. Бұл сөз Болдиздің жүрегіне қатты тиді. Ол бәрін түсінді. Кейде сезім бар болса да, өмір адамдарды әр түрлі бағытқа алып кетеді. Сол күннен кейін олардың байланысы әлсірей бастады. Қоңыраулар азайды, кездесулер тоқтады. Ал бір күні Айсара мүлдем алыстап кетті. Болдиз жалғыз қалды. Ол көп уақыт бойы өткен күндерді ойлап жүрді. Айсарамен болған әңгімелер, күлкі, үнсіз сәттер бәрі есінде қалды. Бірақ уақыт бәрін емдейді. Ол бір нәрсені түсінді. Кейбір адамдар өмірге тек белгілі бір кезең үшін келеді. Бірақ олардың қалдырған ізі жүректе мәңгі қалады. Болдиз енді өткенге басқаша қарай бастады. Ол бұл оқиғадан сабақ алды. Махаббат әрдайым бірге болумен аяқталмайды. Кейде ол тек естелік болып қалады. Егер бұл оқиға сізге әсер етсе, лайк басыңыз. Өз ойыңызды пікірге жазыңыз. Осындай шынайы оқиғалар үшін арнаға тіркеліңіз. Келесі оқиға бұдан да әсерлі болады.